Бельгиялық музыкант Олы Абайдың 175 жылдығына Еуропадан тарту жасады. Ақының «Көзімнің қарасы» әнін гитарамен орындап, инструменталдық нұсқасын жазды. Вим Роландстың қазақ музыкасына қызығушылығын арттырған Бельгияда тұратын жерлесіміз Таир Азизов. Таир кезінде Алматыда құрылған «Жеміс-жидек», «Овощи» «Фрукты» тобының бас гитарисі болған. Қазір Бельгияда мәдени байланыс ұйымын ашып, екел арасындағы ынтымақтастықты дамытуға атсалысып жүр. Вим Роландстың орындауындағы «Көзімнің қарасына» көпшілік әлеуметтік желілерде жоғары баға беруде. Шетелдік музыкант бұдан былай Еуропаның «Есер» әнінен гөрі қазақтың «Есті» әндерін көбірек орындаймын дейді. Осыдан 6-7 жыл бұрын Таирмен танысып, бірінші рет Қазақстанға сапарладым. Алматыда тауға шығып, елдеріңіздің табиғатын, халқын қатты ұнаттым. Таир маған «Көзімнің қарасын» тыңдатқанда, әннің құдіреті мені баурап алды. Абай ұлы философ, ақын, нағыз зиялы адам болған. Оның қара сөздері ғажап. «Көзімнің қарасын» біз сәл жаңа бағытта жасадық. В данный момент мы начали работу над... Қазір біз жаңа жобаны қолға алдық. Орталық Азия елдерінің әндерін Жапония, Германия, Бельгия, Бурунди, Гана музыканттар орындайды. Сосын оны үлкен үнтаспа етіп шығарамыз. Абайдың «Көзімнің қарасы» осы жобадағы қазақ әндерінің бірі. Қазір трек студиясында әндерді өңдеуді бастадық. Болашақта үлкен концерт ұйымдастырып, Орталық Азия халықтарының әнін еуропалықтарға таныстырсақ дейміз.